Тұрғындар соңғы күндері мұнда жиі келетін болған. Қазірдің өзінде оларды сәулетшілер деп қаласың, себебі саябақ жобасына өздерінің ой пікірлері мен ұсыныстарын айтуға ерік берілген. Енді оларды Южный саябағында қандай архитектуралық нысандардың салынатына қызықтырып жүр. В рамках реализации данного проекта жобаны орындау үшін тұрғындардың пікірі маңызды. Олардың қатысуымен арнайы комиссия құрылды. Барлық нұсқалары мен ұсыныстарын ескереміз. Қаржы мәселесіне араласа алмау мүмкін, бірақ қалған шаралар белсенділердің қатысуымен өтеді. Жаңартылған саябақ 5 аумақтан тұратын болады. Олар спорттық, орталық, ойын алаңы, техникалық және еркін демалыс аймағы. Сонымен қатар үй жануарларын қыдырдатын арнайы орында қарастырылмақ. Бірақ иттерін серуендету үшін тұрғындар негізгі талаптарды ұмытпауы керек. Қарғыбау тұмылдырықтың болуы міндетті. Бұл мәселе бойынша да әлі де бақылау жүріп жатыр. Саябақты жобалауға жергілікті бюджеттен 1,5 миллиард теңгеге жуық қаражат бөлінген. Алайда қала басшысының тапсырмасымен соманы оңтайландыру жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар жөндеуден өту керек 15 бақтың 5-і биыл жаңа кейіпке енеді. В этом году планируем 5 скверов. Южный саябағымен қатар биыл тағы 5 саябаққа жөндеу жұмыстарын жүргіземіз. Қарашайының соңына дейін барлығы аяқталуы тиіс. Бір айта кетерлігі, жөндеу жұмыстары барысында тұрғындарға ешқандай қолайсыздық келмейді. Емін еркін демалуларына болады. Жауаптылар барлық саябақтардағы жасыл желек қорын сақтау маңызды екенін алға тартты. Өткен сенбілікте Южный саябағында 50-ге жуық ағаш отырғызылған. Жаңарту жұмыстары барысында қураған ағаштар ғана кесілетін болады. Азамат Әуезханов, Валерий Таубалдиев, Рашид Шүкіралиев, Нурбол Сазабеков, Алматы телеарнасы.